Жолдызнамашының айтуынша, сәуірдің басында әлемде әскери іс-қимылдар күшейсе, айдың ортасына қарай бітімге келу жайлы сөз қозғалады. Белгілі астролог Ирина Абдраимова сәуір айына болжам жасады. Маман сәуір айының негізгі астрологиялық құбылыстарына тоқталды. Айтуынша, 30 сәуірде күннің тұтылуы басталып, 16 мамырда ай тұтылады. Жолдызнамашы тұтылу дәлізі кезеңінде саналы түрде шешім қабылдап, эмоцияға ерік бермеуге шақырады. Тұтылу құбылысына торпақ, саршаян өсі қатысады. Бұл қаржы, жинақ, жайлылық, инвестицияны білдіреді. Уран энергиясы да іске қосылады. Бұл интернет кеңістікте түбегейлі өзгерістер алып келуі ықтимал. Тұтылу процесі қаржы нарықтарына да ықпал етеді. Әлемдік валюталар бойынша жасырын тетіктер іске қосылуда ғажап емес. Бұл доллар жоғалады деген сөз емес. Бірақ жаһандық қайта бөлу басталуы мүмкін деп болжады Ирина Абдраимова. Астрологтың айтуынша, Юпитер Нептун энергиясы әсіресе 7 мен 22 сәуір аралығында қатты сезіледі. Бұл кезде моральдық және әдеп ережелеріне, әлеуметтік мәдени құндылықтарға басымдық беріледі. Адам зорлық-зомбылықтан, мәжбүрлеу мен өктемділіктен ада, ізгілік пен адамгершілік салтанат құрған қоғамға ұмтылады. Ал Нептун планетасы адамның көкірек көзін ашады. Адамдар басқалар алдындағы жауапкершілікті сезінеді. Бірлікте күш барын ұғып, мұқтаж жандарға қол ұшын созуға тырысады. Яғни, бұл кезең шыдамдылыққа, адамгершілік пен жомарттыққа үйретеді. Егер сәуірдің алғашқы күндері шиеленіс пен әскери іс-қимылдар көбейсе, сәуірдің екінші жартысы мен мамыр айында бітімге келу уақыты басталады. Бірақ татуласу ұзақ уақытқа созылуы мүмкін. Күзге қарай жаңа леп алып, қақтығысқа көбірек ел қосылуы мүмкін деген қауіп те бар деп ескертті белгілі маман. Астрологтың болжамынша, мұнай және газбен байланысты апатты жағдайлар, су тасқыны орын алады. Ай күндеріне болжам. 1 мен 6 сәуір аралығы. Көшбасшылық қамтылу, табандылық, агрессияға ұласатын өктемдік, ашуыса. Қоғамда жағдай тұрақсыз болуы мүмкін. Апат, өрт, өндірістік жарақат саны өседі. Суық тию, тұмау жиілейді. Тіс жұлуға қолайлы уақыт емес. Дауласу, ақпаратты қабылдау мен өңдеу жылдамдығы артады. 7-8 сәуір күндері. Даулы мәселелерді шешу үшін сәтті кезең. 9-10 сәуір күндері. Адам өз көзқарасынан айнымай тұра білуге тырысады. Бірақ оған ешкім құлақ аспауы мүмкін. Айтылған сын қарсы тараптың ашуына тиіп, жайдаудың өзі төбелеске ұласып кетуі де мүмкін. Ал 11 сәуірде энергия ауысып, сынды өткір қабылдау, өз көзқарасын дәлелдеуге тырысу деген ой болмайды. 15 сәуір. Құпиялық. Жоспарыңды өзгелермен бөліспеу, сондай-ақ қарыздан құтылу уақыт десе де болады. Кейбір жанжалдарда, соның ішінде саяси дауларда әдейі араңдатушылық болуы мүмкін. Сол себепті кез келген ақпаратты мұқият, жіті тексерген жөн. 16-17-18 сәуір күндері дау жанжал жиілейтін күндер. Адамдар өр көкіректікке салынып, басқаруға, өз дегеніне көндіруге тырысады. Бұл күндері ішкі түйсікті тыңдаған жөн. 20 сәуір. Табандылық, мақсатқа ұмтылу, ұстамдылық. Адам өз мақсатына жетуді қалайды, әсіресе материалдық мәселеде. Бірақ асығы шешім қабылдамайды, әліптің артын бағады. Айдың соңғы 10 күндігі энергиялар тұрғысынан үйлесімді, жайлы болады. Татуласу жайлы жиі сөз қозғалады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.